14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мұндағы жұрт зиянды әдеттерге мүлдем жуымайды. Дүкендерінде 9 жылдан бері ақылдан адастырар ащы су сатылған емес. Соның жемісі болса керек, бүгінге дейін ауылда бірде-бір қылмыс тіркелмепті. Ұсақ түйек түсініспеушіліктерді қариялар өздері ақ шешеді. Қысқасы береке бар. Ассаламу алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз оңтүстік Қазақстан облысының Ордабасы ауданындамыз. Аядай ғана Жусансай ауылы иманға үйісіп, қоңыр тірлік кешіп жатыр. Қазақ ауылы өзге ешқандай да ұлттың ауылына ұқсамайды. Тіпті бәзбір жақтарынан ұқсағанның өзінде әйтеуір бірер өзгешеліктері білініп тұрады. Қазыналы қартымен, мағыналы тірлігімен өзгеге үлгі боларлық ауыл жазиралы даламызда жетерлік. Соның бірі Шұбар ауылы өкіргіне қарасты Жусансай ауылы. Іргетасы 1919 жылы қаланған. Аудан орталығы Темірланнан 22 шақырым қашықтықта жатыр. Тұрғындар ауылдың атын жергілікті жерде өсетін дәрілік шөп Русанның атымен байланыстырады. Омарұлы Керзбай мешітінде айтылатын азан үнімен 120-ға жуық түтін оянады. Алла үйі әсем көркімен мен мұндалап тұр. Көк күмбезді мешіт қыста жылы, жазда салқын. Ауыл ішінен келісті орын тапқан мешітке ерге белгілі дінтанушылар арнайы келіп, уағыз айтып үгіт насихат жүргізеді. Сауат ашу дәрістерінің де жүйеге қойылғанына біраз болған. Яғни тұрғындарының дені діни сауатта. Рухани азық алған жан болашақ кепілі, еліміздің қазынасы. Бұл бүгінгі күннің ең маңызды мәселесі. Ата ұнаған жерде түгі қалады демекші, сонда көп имамдардың келуімен, көп сондай ғалым ұстаздардың осы елімізге келіп, насихат айтып кетуімен, елімізде бір сондай бір жақсылық мәселелер орын алып қалды да өзі. Біздің де енді әйтеуір қолымыздан келгенше, сол құдай тамақтарда адамдар көбірек жиналады бізде. Сол жерлерді пайдаланып, әйтеуір сол дінімізді жеткізіп қалайық. Дәстүрлі дінімізді ата-бабамыздың жолы қандай болды? Тура жолы қайсы болды? Осы нәрсені жеткізіп қалуға барынша әрекет қыламыз. Дін мен дәстүрді уағыздап келе жатқан имамның айтуынша, ауылда билер кеңесі жақсы жұмыс істейді. Құдай тамақ берудің мәдениетін қалыптастыруда. Ауыл ақсақалдарының рөлі зор. Ауыл жұрты аста төк ас бермеуге дағдыланған. Құранның мүлде ысырап қылмаңдар деген аятына амал ету кемел иманның жемісі деп түсінеді. Негізінде ысырап берекеден айырады. Талайдың берекесі қашып жүргені де сондықтан. Осы ауылда елді мына арақ қойдырды да, Алла разы болсын. Бұл кісілердің де мына дінді аталарымыздың қалдырып кеткен дінін ұштастырып ұстап отқаны, мысалы пайғамбар салсам бір ақ ауыз сөзі, ахирет Аллаға, ахирет күніне иман келтіргендер арақ қойылған орында отырмасын деп айтқан. Бірге отырсын, бірақ ішпесін деген нәрсе емес. Отырмасын деп айтады. Осын ұстанған осы мен ауылдың қариялары осындай дәрежеге жеткізіп отырды осы ауылды. Алла разы болсын. Біздің аталарымыздың сол тәрбиесі ғой, бірден бір тәрбиесі. Қазір халал той өткізуші халықтың көбейгені рас. Жусансайлықтар той томалағын арақсыз өткізуге көшкен. Жалпы ішімдіксіз той өткізу тек дін жолын ұстанып жүргендерге ғана емес. Ол барша мұсылманның ортақ міндеті. Қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса демекші, той иесіне арақ қойма деп ешкім шектей алмайды. Тек жақсылықтың бастау болар тұсын, бір-біріне сілтеп отыру адамдықтың белгісі. Бұрындары мынау тойдың көркі арақ сияқты болып қалды ғой бізге. Жаңа арақсыз той істе десе, денің сау ма, сен не істеп жатсың? Құдайы ма саған бұл, жаназа ма деп. Қазір бізде көп арақсыз той істейтіндер. Жаңа бір кісі айтқан екен ғой, арақ ішетін кісі, жаңа арақсыз тойға барып қалып, тойдың қалай аяқталатынын бірінші рет көрдім деген екен ғой. Алдында ана аяғына шейін жетпей қалады екен да, арақсыз тойлардың өзінде де адамдарды ақыл бітінді, сөз қонымды, құдаларды шақырып алып бірінші тілек айтып артынан ұрыс беру деген нәрсе жоқ. Керемет, елімізде жақсарып жатыр. Қазіргі ауыл бұрынғы ауыл емес. Адамдары да осыдан 10 жыл ілгерідегідей, 10 айтас, 5 жыл бұрынғыдай емес. Имансыз қоғам ешқашан өркендемейді деп түсінетін қариялар, қисық мінез көрсеткендерді жөнге салып, тәртіпке шақырады екен. Ел ішінде бір тентек жүрмей ме деп бұрында сөз бар ғой біздің халқымызда. Бір екі рет сондай бір балдар шатақтасып қалған екен. Артық та кеткен нәрсесі жоқ, бірақ та әйтеуір арыз жазылып кетті. Енді арыз жазылған кезде олар келіп тексеруге міндетті ғой.
Соған ой, шырағым, біз еліміз, жұртпыз. Осы мәселені өзімізге қалдыр. Қайта ертен ашып кетеді ғой бұлар бір-біріне. Қайта қол алыстырып, ынтымақ қылып бір-бірімен ағайынға жүрейді. Ол кісілерді кетіріп болмады. Болды да, сіздер шешеңіздер, біз араласпаймыз онда. Тоқтатамыз деп. Мұны осында шешіліп жатыр мәселе. Жыл басынан бері 500 үстінен үстінде іс қаралды. Осы істер бойынша Шұбар ауылы округі бойынша, оның ішінде Зусансай бойынша бірде бір іс келіп түсіп қаралмаған. Былтырғы жылы 330 неке ажыратылатын болса, соның ішінен Шұбар ауылы округінен біреу екеу болса, Зусансай ауылынан бірде бір неке ажыратылмаған. Жалпы Зусансай ауылының ақсақалдарының осындай бастамасын қолдап көтеріп отқан ауыл жастарына, ауылдың келіндеріне біз үлкен рахмет айтамыз. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын деген, алтын бесікте тербеліп, ауылдың қадыр қасиетін, бойына сіңіріп өскен кәсіпкерлер, өздерінің туған өлкелеріне көмектерін аямайды екен. Көптің қажеттілігі үшін нысандар салып, елдің көркеюіне үлес қосқан азаматтарды, ауыл адамдары ұмытқан емес, жасаған жақсылығын айта жүреді. Омар Әбдіраш Кезбайұлы дейтін бар. Осы елге мына мешіт тапеді. Оның мектепке қаншама жағдай жасап әйтеуір. Компьютер ондайындай бір әбер батыр. Осы ауылдың боласы болғаннан кейін көпір сап беріп жатыр. Жақтай жасап жатыр. Ал екінші кәсіпкеріміз Әбілқасым Мақсат Шалдарбекұлы деген жігіт бар. Ол да кәсіпкер. Мінекей ауылымыздың көшесінің бәрін сол жігіт асфальттап берді. Өзінің қаржысы болса да, өзінің істеген несі болса да, өзінің елге, халыққа істеген қызметі осы. Рахмет деп айтамыз біз. Ауыл аса үлкен емес, 1100 ғана тұрғыны бар. Басым көпшілігі егін шаруашылығымен айналысады. Жұрт ерте көктемнен қазанның аяғына дейін егістікке ешбір мал тұяғын кіргізбеуге келісім жасасқан. Егінін егіп, малын бағып, бейнеттің бел ортасында ауыртпалықты қайыспай көтеріп келеді. Пәлендей байып кетпегенмен, мұнда бақуат тұратын отбасылар көбейе түскен. Шамал шарқына келгенше диқаншылығы кет, қаршығы кет, пиязы кет, памедері кет, диқаншылықтан күн көріп жатыр. Сол диқаншылықтың арқасында ауылымыз жақсы. Бір жылдың ішінде үйлерін сырып тастап, үй салып жатқан жігіттер бар. Сол той жағында, тойды істеп жатқанда сол диқаншылықтың арқасында. Адырдағы 60 үйлі, Ойпаңдағы 30 үйлі ауылдардың небір дарынды балалары қалай оқиды деп уайымдаушылардың бірі біз едік. Зусансайды аралағанда бұл уайымның орынсыз екеніне көз жеткізіп қуандық. Өйткені екі қабатты мектептің оқу бөлмелері талапқа сай, озық үлгідегі құралдармен жабдықталған. Білім ошағында оқушыларға сапалы білім беру жұмыстары талап деңгейінде жүзеге асып келеді. Негізі мектептің және де ата-аналардың да мақсаты, адамзаттың мақсаты білімді тәрбиелі ұрпақ қой. Сондықтан да жаман нәрселерден, жат нәрселерден аулақ болуға үндейміз, тәрбиелейміз және білімді саналы тәрбиелігі шығару ғой мақсатымыз. Саналы ұрпақ. Себебі саналы білімді ұрпақ әрқашан елдің болашағы. Сондықтан жат нәрселерден аулақ болуға үйретеміз және білімді саналы тәрбиелі ұрпақ болса дейміз. Осы мақсатымыз. Алдымызға қойған мақсат үлкен. Соның үдесінен шықсақ па деген ниетіміз бар. Ауылда жастардың бос уақытын өткізетін спорттық және мәдени үйірмелер жоқтың қасы. Зусансайлықтардың айтар базынасы осы мәселемен ғана байланысты. Спортқа өз жастар амалсыздан ауылдағы оқу ұясының спорт залында қабілет қарымын шыңдайды. Негізі спортқа елеулі үлес қосатын ауыл балалары екені рас. Жастайынан жұмыс істеп, ауыр еңбекке ерте араласатын олардың дене күші мен төзімділігі қала балаларына қарағанда әлдеқайда жоғары. Аталарымыз айтады, екі кештің арасында балдарыңды байлап болса да ұстаңдар дейді. Көшеде жортқызбаңдар дейді. Бұл екі кеш дегені сөйтсек астарлап айтып атқаны кешкі шам намазы мен құптан намазының арасын айтқан екен ғой. Бұны қайдан алды десе, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, шам намазынан кейін, күн батқаннан кейін жын шайтандар жыбырлайды, олар қозады. Бұлар өз түнде қозады. Сол кезде балдарыңды байлап қозадысыңдар. Жын тию деген мәселесі бар ғой. Бүтін бір ауылдың ішімдік пен темекіден бас тартуына 9 жыл бұрынғы осындағы бір қайғылы жағдай себеп болған. 2009 жылы араққа сылқия тойған ауыл тұрғыны
көлігімен ағайынды екі баланы қағып өлтіріп сотталыпты. Бұл оқиға тек жусансайлықтардың ғана емес, бүкіл оңтүстік жұртының есінде. Содан бері ауылда адамды масқалатын спирттік ішімдіктердің бірде-бір түрі никотин өнімдері мүлдем сатылмайды. Дүкен иелерін бұған ешкім мәжбүрлемеген. Негізі бұл арақ мәселесі айттым. Жаңа 70 жыл бойы біздің санамызға әбден сіңіріп тастады. Бізді жаңалыстыру үшін шығарды, әкелді. Енді мынау біз түсініп, мына егеменді ел алғаннан кейін, егемендігімізді алғаннан кейін біз түсініп, осы арақсыз, арақ осы семьямызбен ақылдасып, осы арақ сатпайық, осы қояйық деп ақылдасып, бір жолата қойып, арақсыз үйімізге де береке кірді, осы ауылымызға да береке кіріп жатыр. Ауылда бар болғаны үш-ақ дүкен жұмыс істейді. Арақ пен темекісіз сауда жүрмейді деу бекершілік. Алланың әр пендесіне өлшеп берген несібесі бар. Арақ, темекі тұрмақ. Одан зорын сатсаң да, сол өлшеп берген несібеден асып кете алмайсың. Шағында болса да, тек халалда нәпақасын тапқан дүкеншілердің мына ісі баршаға үлгі боларлығы екен дедік. Харам нәрсе сондай жақсы қатты кіреді дағаны, тез қалай кірсе солай шығып кетеді. Харам нәрсенің сондай бір құдіреті бар да, қалай көп кіреді, табыс көп болады, жүрегің тынышталмайды одан. Жүректе тыныштық жоқ, бірақ тез шығып кетеді. Ода ешқандай береке жоқ. Ода береке жоқ. Сол берекелігі, берекелігі мына. Халал нәрсе сатып жатырмыз. Құдай Аллаға мыңда бір сансыз шүкіршіліктер етеміз. Жақсы, береке бар. Берекеміз бар, тыныш. Мына балам да оқиды намаз, келінім де оқиды намаз. Өзіміз де оқимыз намаз. Бес уақыт намаз үзбейміз. Оңтүстіктің кез келген ауылын аралап көріңізші. Жаймашуақ жақсылық пен жадыраңқы жаңалық басым. Бүгінде жусансайдың тәжірибесін көрші Аққойлы мен Сартоғай ауылдары қабылдап жатыр. Біз бұдан халықтың салауатты өмірге, Алланың тыйымдарынан қашуға деген талпынысын байқаймыз. Біздің ауылдан 2 шақырым жерде Аққойлы деген елді мекен бар. Сол ауылда бұрын енді арақ сатылған, бірақ кейінгі жастары Жусансай деген ауылда арақ сатылмайды. Сонда біздің ауыл не? Арақ сататын орталық бола ма деп жастары үлкен кісілерге айтып, сонда бір-біріне көркем бір насихаттар жүріп, ол ауылда да сондай арақ сату тыйылған жағдайы бар. Одан хабарым бар. Енді мына жағымыздағы Сартоғай деген елді мекен бар. Бұл жерде де осындай бір жақсы әңгімелер болып жатыр. Енді ол жақта да бұл нәрсені қоятын шығар деген бір жақсы үмітіміз бар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Сізге не берейін? Анам берші. Мынаны ма? Арақ әуелі отбасындағы бақ берекені қашырады. Кейін дастархан басында ішімдік ішіп отырып, өскелең ұрпаққа берген тәрбие тізгіні ырыққа көнбейді. Содан соң елден бірлік ыдырап, ағайын арасында алауыздық туындайды. Ұрпағын туса қағыны бештен, салтыңды қайтем салыны бешкен. Өмірін үзіп кетпеді алғанша, өкпімен бауыр қабыны бізген. Біздің ауылда арақ сатылатын кезде, осы мына үлкен кісілер, осы біраз балдар, үлкен ел ағалары дейік, осы орта жастағы кісілер магазин жанында арақ ішетін. Оны көрген жас балдар, кішкене-кішкене жас балдар көріп, содан өнеге алатын еді. Қазір ондай жоқ ауылда. Бір қуанышым, қуанатын жерім ондай ауылда жоқ. Бір жақсы жер қазір көп адамдар, жастар қазір, жастардың көбісі мешітке барады ғой. Үлкендер де ұялатты одан. Үлкендерден біз не істеп жүрік, мына жастар мешітке барып жүрген кезде біз не істеп жүрік дейді оларды. Құдайға шүкір қазір жамағатымызда біраз тұрланып қалды. Айтпақшы, Еуропа мен Азиядағы көптеген өркениетті елдер өздерінің құрып кеткен ауылдарын қайта қалпына келтіру үшін қаладан қайыра қоныс аудармақ мақсатта қаржыны миллиардтап жұмсап жатыр. Бүгінгі жаһанданудың аранына жұтылып кетпей, оның тек жақсы жақтарын ғана алу үшін алдымен алтын бесік ауылдың иммунитетін көтеруіміз керек. Осы мақсатта бұзақылықты бұғаулап, жаттылықты ауыздықтап жатқан ауыл адамдарына Алла разы болсын дейміз. Бағдарлама барысында бұдан да басқа қызықты жайттардың, ғибратты оқиғалардың куәсі болдық. Жусансайда ізгі амалдар біз ойлағаннан да көбірек жүзеге асып жатыр екен. Мұның бәрі әрине
Алланың бізге берген нығметі. Ал нығметті сақтап қалудың ең басты жолы шүкір ету. Ендеше сәждемізде шүкірлігіміз, дұғамызда ел тыныштығы болсын. Осымен Ордабасы ауданына жасаған сапарымыз аяқталды. Сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Жақсы күндерде жүздескенше, ағайын.